Шалқан ертегісі. Ерте-ерте-ертеде бір шал мен кемпір өмір сүріпті. Көктемде шал бақшасына шалқан отырғызады. «Өз шалқаным, өз, үлкен болып өз», дейді. Көп ұзамай, Өп үлкен шалқан болып өсті. Шал қуанып, шалқанды тартпақшы болады. Әрі тартады, бері тартады, шалқанды жыла алмай қояды. Сөйтіп, көмекке кемпірін шақырады. «Кемпірім! Кемпірім, көмекке келші. Кел, екеуміз бірге тартайық». Кемпір шалдан, шал шалқаннан ұстап, әрі тартады, бері тартады, шалқанды жыла алмай қояды. Кемпір немересін шақырады. «Немерем, келе ғой, бізге көмектес». «Келдім, әже». Немере кемпірден, Кемпір шалдан, шал шалқаннан ұстап, әрі тартады, бері тартады, бірақ шалқанды орнынан қозғалта алмайды. Немере Жучка итін шақырып келеді. «Жучка, бері кел, шалқанды тартуға көмектес». «Мен көмекке дайынмын, аф, аф». Жучка немереден, немере кемпірден, кемпір шалдан, шал шалқаннан ұстап, әрі тартады, бері тартады, бірақ шалқанды жұлып алуға күштері жетпейді. Жучка мысықты шақырады. «Аф, аф, мысық, көмекке кел!» «Мяу, әрине көмектесемін». Мысық жучкадан, жучка немереден, немере кемпірден, кемпір шалдан, шал шалқаннан ұстап, әрі тартады, бері тартады, бірақ онда да шығар алмайды. Осы кезде тышқан жүгіріп бара жатыр еді. Мысық тышқанды шақырады. «Мяу, тышқан, бізге көмектес». Тышқан мысықтан, мысық жучкадан, жучка немереден, немере кемпірден, кемпір шалдан, шал шалқаннан ұстап, бар күшін салып, қаттырақ тартып еді, шалқанды жылып алды. Ал кемпір тамақ дайындап, бәрін дастарқанға шақырды. Мінеки, бірлесіп атқарған кез келген жұмыс жеңіл болады.